Мына қорап темекі Медеу ауданының полициясында Думан ықшам ауданында орналасқан азық-түлік дүкенінің мүлкін ашық ұрлау дерегі бойынша қозғалған қылмыстық істің заттық айғақтары қатарында. Қылмыстық әрекет жақында кешкі 6-да орын алған. Екі ер адам сатып алушылар болып дүкенге кірген халық тұтынатын тауарларға толы 3 дорба жинап алған. Мәселе төлеуге келгенде солардың бірі сатушының назарын өзіне қаратқан уақытта екіншісі қолындағы пакеттермен қаша жөнелді. Дүкеннің кіре берісінде күдіктілерді автокөлік күтіп тұрған. Был объявлен план перехват по задержанию автомашины Chevrolet золотого цвета госномер 153 Анна Валентина 02. При патрульном участке нами была замечена данная автомашина, двигалась по улице Ахан-Сере в северном направлении. Путем преследования на законные требования данная автомашина не остановилась, пыталась скрыться совместно с Бураном 148. Была блокирована данная автомашина и задержана. В салоне автомашины находился водитель с двумя пассажирами, один из которых пытался с автомашины сбросить вещественные доказательства. Көмекші күш ретінде тартылған «Шевроле» көлігінің жүргізушісі тонауға қатыстылығын бірден жоққа шығарды. Өзінің жолаушыларының арам ойлары туралы тіпті сезбегенін айтады. Жүргізуші өзінің таныстарына тек жеке меншік тасымалдау қызметін жасағанын айтып, айыпталғысы келеді. Направлялись вот по ленинской смене, блядь. Сотрудники приезжали, все сразу, блядь, наручники одели, все вот. Я просто подошел, присел в машину, и тут подъехали, я не знаю. Екі клиенті сатушы бірден таныды. Анықталғандай, ұсталған ер адамдардың бұрын-соңды заңмен ісі болып шықты. Есірткі қылмысы бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылған екен. Алдағы уақытта сезіктілерді әдеттегі заңды әрекеттер күтуде. Ресми анықтау, тергеу іс-шаралары және сот. Алматыда қылмыс үстінде кәнігі ұры ұсталды. Кезекті шараны полицейлер Төле би көшесімен келе жатқан номері 16 бағыттағы автобустың ішінде жүргізген. Жедел топ қызметкерлері жай киіммен өзін күтікті ұстаған жолаушыға біраз бақылау жүргізді. Іскесушілер бақылаудың нәтижесімен бөлісті. Анықталғандай, күдікті автобустың ішіндегі абыр-сабырды пайдаланып, әйел азаматшаға қарай қысылды. Оның сөмкесінен ұялы телефонын білдіртпей алған. Осылай бұзақы бірден келесі аялдамадан түсіп кетпек болған көрінеді, бірақ ойындағысы жүзеге аспады. Жедел топ қызметкерлері оны бірден қолға түсірді. Ұялы телефонның иесі мүлкінің қолды болғанын тіпті байқамаған. Ұрлық жайында ол іскесушілердің айтқанынан кейін ғана бірақ білді. Тәртіп сақшыларының айтуына қарағанда тәжірибелі қалтауыры біраз уақыт жүргізген жедел жұмыстан кейін ұсталды. Бұзақы ертеректе аталмыш қылмыстық кәсіп үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған 28 жасар алматылық тұрғын болып шықты. Мне ничего не говорят, я не знаю. Возможно, кто-то заявит. Мына газды тапанша жас ер адам мен белгісіздердің арасында туындаған шиеленісте соңғы нүкте ретінде қолданылған. Оқиға таяуда кешкі 8 шамасында Алматының Алмалы ауданындағы Тұрғыт Озал көшесінде өріс алды. Оқиғаны өз көзімен көрген азаматтардың айтулары бойынша алдымен 3 жас ер адам төбелесе бастады. Да эта девушка, когда кричал, я здесь шашлык жарил. Я смотрел, что-то случается. Это говорит, помоги. Я сказал, как вам помочь. Здесь шашлык стоит, шашлык отпускать, вам помочь. Мына ер адам газды тапаншадан өзін ренжіткен адамдардың бірінің бетіне атқан. Салдары аса ауыр болмаса да жәбірленуші медициналық көмекке мұқтаж болған. Даудың нақты себебі не болғанын әзірге белгісіз. Екі тарапта болған оқиғаны өздерінше түсіндіреді. Да вышли, я в упор стреляю. Че вам? Лицо да? Да, у нас два раза. Мен бір машинам екен таксимен. Мен менеджерден мен ұрватқан кезде, мен не болатқан көрген жоқ. Газды қаруды шабуылға жасауға ма, әлде қорғану ретінде қолданылды ма, оны алдағы уақыттағы анықтау шаралары көрсете жатар. Тапанша тәркіленіп, басты айғақ ретінде материалдарға қосылды. Өткен тәулікте дөрекі тонауға Алматының жоғары оқу орындарының бірінің студенті душар болды. Жас жігіт сабақ біткен соң Панфилов көшесімен түсіп, үйіне қарай келе жатқан. Оның жолына екі бейтаныс адам бөгет жасаған. Запали на меня двое. Двое? И что хотели они? Деньги хотели отобрать. Деньги? Прям требовали, да? Да. Алайда жәбірге түскен жігіт батыл мінезді болып шықты. Студент өз күшімен шабуылшыларға тойтарыс беріп, полицияға телефон шалып та үлгерді. В ходе прочески нами был задержан гражданин азиатской национальности, который сейчас его доставляет в Алмалинское РУВД для дальнейшего разбирательства. Также там второй
участвовать. Сейчас также будем проводить оперативно-розыскные мероприятия по установлению его личности. Қол кісен күдіктілердің тек біреуіне ғана тағылды. Сол мезетте оның сыбайласы қашып үлгерген. Дегенмен тәртіп сақшыларына оның тұлғасы белгілі, қалған іс тек оның құрықтауында болып отыр. Ал әзірге ұсталған күдікті тергеуге түсініктеме беруде. Ну, он на меня напал, я не знаю, вот потом вот прибежал, сказал то, что я тоже на него напал, русский. Участковый меня конкретно забрал. Жергілікті учаскелік инспекторға қашқының тұлғасы белгілі болып отыр. Ол бірнеше рет заңға қайшы әрекеттер жасап, сол үшін бірнеше мәрте қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Кейбір мәліметтерге сүйінсек, Алмалы аудандық ішкі істер басқармасында қазіргі уақытта іздеуде жүрген күдіктінің қатысуымен болған тағы бір қылмыстық іс қарауда жатыр. Honda Fit маркалы автокөлік бөтеннің көлік құралын емдену дерегінің нысаны болды. Мына шетел көлігі досының үйінде қонақтап, үйінен құрғол қайтқысы келмеген жас ер адамға ұнаған көрінеді. Я лежал дома, жена, я говорит, пойду за сигаретами, ключи лежали на холодильнике. И все, я играл в это время в TSP, ну, детская игрушка, жена пошла, соседка белье вывесила, и все. Жена забегает, и что, говорит, ворота, говорит, не закрыл. Ну как не закрыл? И все, выбегаем, говорю, машины нет, она говорит, как нету. И все, и сразу вызвали. Полицияға қоңырау дер кезінде түскен қала бойынша арнайы жоспар жарияланды. Жедел басқару орталығы бейне бақылаудың операторлары айдап әкетушіні байқап, жақын маңайдағы жол патрульді полициясының кезекші тобын ізіне түсірді. Түрксіб ауданының жеке тұрғын үй аумағында іздестірілген көлік құралы ұсталды. И во время прочёски нам было замечено, путём преследования остановлен данный автомашина. За рулём находился парень европеец, который при себе не имел никаких регистрационных документов, после чего была вызвана оперативно-следственная группа на месте. Угнали в 4 часа, за 2 часа нашли машину. Спасибо. Ұсталған күдікті мас болған, абырой болғанда жол қозғалысының басқа қатысушыларына айтарлықтай қауіп төндірген мас жүргізушінің әрекеттері қайғылы оқиғаға әкеліп соқтырмады. Бұрыннан бері ұласқан достық қарым-қатынасқа қарамай айдап әкетілген көліктің иесі өзінің зәбірлеуші адамын жауапкершілікке тартуға ниеттеніп отыр. Ал мына қылмысқа зиянкестер тиянақты дайындалған көрінеді. Бұрын соңды сотталған екі ер адам құрлы заттармен қаруланып, таңға жоқ Радостовца көшесіндегі үйлердің біріндегі пәтердің үстінде қондырылған кондиционерді ұрлап алмақ болған. Кіреберістің күн қағары оларға көмегін тигізді. Күдікті адамдарды пәтердің ішкі жағынан терезеден қараған жергілікті тұрғын байқаған, полицияға хабарласқан сол кісі еді. Боран 471 жол патрульді экипажымен күдіктілер қылмыс үстінде ұсталды. Да вообще мы понятия не имеем. Что мы просто шли. Там вверху вот и задержали. А что вы делали в этом районе? Абсолютно. Да мы здесь оживем. А куда вы шли? Куда-нибудь просто где-нибудь сигаретку стрельнуть там. Где-нибудь может что-нибудь найти. Бірақ ұсталған ер адамдарға түнгі уақытта құрылы заттың қандай қажеттілігі болғанын ешқайсысы түсіндіре алмады. Привет, по данному адресу информация подтвердилась. В ходе прочески нами было задержано двое мужчин европейской национальности, лет около 30-35 лет, вели себя подозрительно, в руках носилку несли. После чего на место была вызвана следственная оперативная группа для дальнейшего разбирательства. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 160 қылмыспен оқиғалар тіркелді. Оның 74-ті ізі суылмай ашылды. Атап айтқанда, бір қарақшылық шабуыл, 7 тоннау 86 өзгенің мүлкін ұрлау, 19 бұзақылық. Қала бойынша 19 жол көлік оқиғасы тіркелді, 25 адам жарақаттанды.